Я жалғастырайық. Алматыдағы ұлттық кітапханада «Өр Алтайдың асқақ жыршысы» атты конференция өтті. Шара талантты жазушы, журналист Оралхан Бөкейдің 80 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылған. Жиында белгілі қоғам қайраткерлері мен зиялы қауым өкілдері сөз алып, қаламгердің шығармашылығына қатысты баяндамалар жасап, естеліктер айтты. Жазушының мерейтой аясында суретшілер байқауы өткізіліп, 30-дан астам таңдамалы картина көрмеге қойылды. Сонымен бірге көрнекті қаламгердің 1965 жылдан бастап жарық көрген 150-ге жуық мақаласы мен жинағы жұртшылыққа ұсынылды. Менің қуанып отырғаным, міне бірнеше буын өтті, Оралхан өмірден кеткенде, қазіргі буын да Оралханды жақсы қабылдайды. Қазіргі буын да сол бір кездегі біздер сияқты сіңіріп қабылдайтынына көзім жетіп отыр. Демек, Оралханның рухы оның шығармашылығын мәңгі жасай береді қазақ бар деп ойлаймын. Биыл 25 тамызда Катонқарағайда үлкен аламан бәйге өтті. Одан кейін ең үлкен бір жаңалық Шыңғыстай ауылында Оралхан Бөкей ағамыздың мұражай үйі музейі ашылды. 15 қыркүйек күні елордамыз Астанада үлкен конференция өткізілді. Ол жаққа Сауытбек Абдырахман, Әлібек Асқаров сияқты ағаларымыз келіп сөз сөйлеп жаңағыдай конференцияны өткізді. Ал 30 күні Алатау дәстүрлі өнер театрында біз үлкен аламан айтыс өткізейік деп жатырмыз.